Есі баққан Ерке Есіл өзені Елорданың арайын ашып салтанатын сәндетіп тұр. Қазақстанның қазанында қайнап жатқан бар оқиғаның куәсі де осы Есіл. Қаланың төл мерекесіне қатысты думандардың дені сонда өтті. Өйткені Есіл Астананың символы. Есіл осы өзенің бойында бойжеткен мен бозбаланың біразы бір-біріне жолықты, танысты, кейін табысты. Сондықтан сезім отын тұтатқан сұлу Есіл ескірмеген махаббатты еске салады. Олардың осыдан 33 жыл бұрын бастан кешірген терең сезімдеріне де осы Ерке өзен Есіл куә. Ол кезде мынадай дүние жоқ еді. Мына жерде қазір керемет болып мынадай үйлер салынып отыр. Ана жақ совсем бос болғанда сол жағалауы, ол жақта ештеңе жоқ еді. Міне мына жақта да мына үйлердің көбі жоқ еді. Ал міне қазір керемет болып тұр. Иә, өзен жағасы қамысқа толы, жабайы шөптер күтілмеген Есілдің ертедегі келбеті. Ал қазір мұнда бәрі басқаша. Географиялық жағынан Есіл Ертіс өзенінің сол саласы, Ақмола, солтүстік Қазақстан облыстары және Ресейдің Түмен, Омбы облыстары жерімен ағады. Бастауын Сарыарқадағы Нияз тауы етегінен алады. Ұзындығы 2450 шақырым, бізге 1400 шақырымы тиесілі. Есіл ағады, Есіл ағады, Есіл ағады. Олар Есілдің анау-мынау адамның көзіне көріне бермейтін келбетін кенепке түсіреді. Керемет сезімін майлы бояумен білдіреді. Өйткені олар суретшілер. Жылда Елорданың мерейтойында өзен жағасына келіп Есілдің суретін салады. Биыл да солай. Есіл өзеніне қарап отырсаң, қазақтың өзінің мінезі бар. Қарап тұрсаң, тыныш, баяу, бірақ ағып атыр. Ол қозғалыста, тұрып қалмаған су. Бірақ қарап отырсаң, қазір мен көз алдымда елестете алмаймын. Осы өзен болмаса, Есіл болмаса, Астананың көркі бір кірмейтін сияқты. Туған жерді тебірене шырқап тұрған Таулы Алтайдың қазақтары. Арқа төсіндегі Астананың туған күнін сылтау өтіп, атамекенін аңсап келді. Жай келмепті, жырдан шашуала келіпті. 17-ге жуық артыс Абайдың әндерінен бастап, бертін шыққан қазақ әуендерін жатқа айтады. Астананың әдемділігіне, әсемділігіне, қанша еңбек төгілгеніне, осының бәріне берілгеніне таң қалып келеміз. Тарихи отанымыз бар, Қазақстанымыз бар деп біз қуанамыз, мақтанамыз. Есілдің бойына қашан келсеңізде ығы жыға адам. Бірі суретке түседі естелік үшін, енді бірі есі баққан Есілдің ерке толқындарын тамашалайды. Жас пен жасамызды Есілдің бойымен серуендетін осындай төрт кеме бар. Біз солардың біріндеміз. Бәрі көк аспанмен таласқан көп үйлерге қызыға қарайды. Ал Кенесары ханның еңселі ескерткіші жастардың жүректерін елім деп соқтырады. Сол жағалаудағы Ақ орданың көк күмбезі зеңгір көкпен астасып, егемен елдің айбынын асқақтата түскендей. Келбетімен күллі әлемді таң қалдырған Қазақтың астанасын шетелдіктер де көруге асық. Өйткені кәмелеттік жасқа енді толған Елорданың жеткен жетістіктері жетерлік. Жасай бер Астана. Әсемизат қызы, Шырақ Байкенова, Азамат Кәкенов, ұлттық арна.